Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар. Менің аты жөнім Ибраима Бақыт Тасболатқызы. Біз бүгін 8-ші сынып материалдарымен танысамыз. Бүгін көтетін тақырымыз адамның табиғаттағы ролі деп аталады. Академик Вернадский былай деген. Адам деген қуатты геологиялық күшке айналып отыр деген. Ол дегеніміз не? Яғни адам табиғатты өзгертуде. Адамды табиғаттыққа әсерін біз антропогендік фактор дейміз. Егер де экологиялық факторды алатын болсақ, оны антропогендік фактор дейміз. Яғни адам табиғатқа әсер етеді. Пайдалы да болуы мүмкін, пайдасыз да болуы мүмкін. Адамның табиғатқа әсерін біз 5 топқа бөлеміз. Табиғатқа әсері адамның. Бес топқа бөлеміз. Бірінші, тікелей әсер. Екінші, жанама әсер. Үшінші, кешенді әсер. Яғни кешендегіңіз комплексный. Төртінші, ойланбай жасаған әрекеттер. Ал бесінші саналы түрде жасаған әрекеттер. Міне, адамның табиғатқа әсерін біз осындай 5 топқа топтадық. Енді адам табиғатқа зиянды да пайдалы да әсер етеді дедік. Енді адамның табиғатқа әсерінің зиянды әсерін анықтайтын болсақ, мысал үшін атмосфераға көмір қышқыл газының түсуі. Адамның әрекеттерінен, автомобильдерден және техникалардан көмір қышқыл газы ол атмосфераға түсіп отырады. Соның нәтижесінде парниковый эффект, яғни жылы жайлық әсер пайда болды. Ал жылы жайлық әсер дегеніміз не? Ол температураны жоғарылатады. Соңғы 10 жылда температура 1 градусқа жоғарылағанын ғалымдар ол есепке алып отыр. Ал температураның жоғарылауы бізге не алып келіп атыр? Ол мұхит суының жоғарылауы, яғни мұхит суының толықсуы, толтырылуы, мұхит суының бізге келтіретін жаңа цунами, неше түрлі толқындардың әсері. Және мәңгілік мұздықтардың еруі. Осының бәрі жылыжай эффектісінен пайда болады. Ал енді қышқылдық жаңбыр ше. Қышқыл жаңбырлар кислотные дожди. Яғни қышқыл жаңбырлар ненің нәтижесінде пайда болды? Қышқыл жаңбырлар ауаға көміртек диоксид мен азот оксидінің түсуінен пайда болады. Қышқылдық жаңбырдың нәтижесі ол судағы балықтардың жойылуы. Ормандардың жойылуы, топырақтың тозуы, яғни құнарсыздануы осының бәрін қышқылдық жаңбыр соған алып келеді. Одан кейін тағы да бір зиянды әрекет ол озон қабатының жұқаруы. Озон қабаты дегеніміз не? Ол атмосферадағы 20-50 километр жердегі қабат, озон қабаты дейді. Озон қабатының негізгі қызметі ультракүлгін сәулелерін ұстау. Қазір кездегі МКС және жасанды серіктердің бақылауынша МКС дегеніміз ол Международная космическая станция, яғни халықаралық космостық станция бақылауы. Немесе жер серіктердің бақылауының нәтижесінде озон қабатының Антарктидада, Арктикада, солардың тұсында озон қабатының жұқаруы байқалған. Ал озон қабатының жұқаруы ол ультракүлгін сәулелерін ұстамайды деген сөз. Яғни ол ультракүлгін сәулелері ағзаларға зиянды әсер етеді. Ал озон қабатының жұқаруына алып келген нәрсе ол ауаға неше түрлі заттардың, химиялық заттардың, оның ішінде фреондардың шығуы осыған алып келді. Біздің экологияның негізгі мақсаты жерде экологиялық тепе-теңдікті сақтау. Егер де экологиялық тепе-теңдік бұзылса, жер бетінде апаттар немесе экологиялық апаттар пайда болады. Соның біреуі экологиялық тепе-теңдіктің сақтаудың біреуі ол биоалуан түрлілікті сақтау. Разновидность. Биоалуан түрлілік дегеніміз. Биоалуан түрлілікті сақтау бұл өте күрделі мәселе болып отыр.
Себебі соңғы жылдары жер бетінен қаншама түрлер жойылып кетті. Ол приживалкс, жылқысы, дрон, тарпан. Яғни бұны айта берсек өте көп. Олар жер бетінен жойылып кеткен ағзалар. Яғни бұл жерде биоалуан түрлілік сақталмай тұр. Ғалымдардың айтуынша, түр жойылып кетсе, ол қайтадан орнына келмейді. Яғни түрді қайтадан қалпына келтіру мүмкін емес дейді. Сондықтан біз алуан түрлілікті сақтауымыз керек. 2004 жылы өсімдіктердің генетикалық алуан түрлілігін сақтау туралы халықаралық шартқа қол қойылды. Сол шарттың негізінде 2008 жылы Норвегияда Шпицберг аралығында дүниежүзілік тұқым банкі ашылады. А бұл дүниежүзілік тұқым банкінің мақсаты не? Басты мақсаты не? Онда дүниежүзілік жаһанда апат болған кезде өсімдіктердің әр түрліктерін сақтап қалу мақсатында дүниежүзілік тұқым банкі ашылады. Ал енді дүниежүзілік тұқым банкі дегеніміз не? Ол ұзындығы 120 метр болатын ұзын туннель. Бұнда температура -18 градус Цельсийде сақталады. Бұл үнемі тұрақты болады. Бұлар тұқымдардың жақсы сақталуына көмектеседі. Егер де температураны сақтау құрылғыларының біреуі істен шығып қалатын болса, онда жердің астындағы мәңгілік тоң температураны дұрыстап ұстап тұрады. Бұл дүниежүзілік тұқым банкінде не сақталады? Аты айтып тұр, тұқымдар сақталады. Яғни әрбір тұқым герметикалық контейнерлерге салынып, оның ішіндегі арнайы қапшықтарда сақталады. Бір қапшықта бір өсімдіктің 50 дана тұқымы сақталады. 50 дана. Және олардың ресми жарамдылық мерзімі 10,000 жыл. Қазір осы жерде дүниежүзілік тұқым банкінде 500,000-нан астам тұқым сақталды. Ал ол жерде тағы да оның көлемділігі 4,5 миллион тұқым сақтауға жеткілікті ол жерде орын бар. Яғни бұның мақсаты не? Яғни биоалуан түрлілікті сақтауда апат болған кезде осылардың түрлерін сақтап қалу деген сөз. Биоалуан түрлілікті сақтау туралы заңға келісім, яғни конвенция болды. Ол конвенция бұл Рио-де-Жанейрода 1992 жылы осы жерде өтті. Яғни экологиялық тұрақтылықты сақтаудың біреуі осы биоалуан түрлілікті сақтау. Дүниежүзілік тұқым банкінен басқа тағы да бізде ең ежелгі тұқым банкі біздің Ресейде, Санкт-Петербургта, Вавилов атындағы ғылыми зерттеу институтында бар. Ең ежелгі, ең көне. Осы институтта көптеген тұқымдар сақталды. Екінші тұқымды сақтайтын орын ол Ұлыбританияда. Яғни осындай бізде үш жерде тұқымдарды сақталатын орындар бар. Бірақ дүниежүзілік ең үлкені, ең ауқымдысы ол дүниежүзілік тұқымды сақтау банкісі. Банк дегенде ол түнелде орындар, сол жерде контейнерлерде тұқымдар сақталады. Міне балар, біздің адамның, Вернация айтқандай, адам үлкен геологиялық күшке айналып отыр. Адам табиғатты өзгерте алады деген сөз. Бірақ табиғатта тепе-теңдік сақталу керек. Біз осыны үнемі естен шығармамыз керек. Біз табиғатқа әсер ету арқылы табиғатты жақсарта аламыз. Біздің қолымыздан келеді. Сондықтан әр адамда экологиялық мәдениет пен экологиялық білім, экологиялық тәрбие болу керек. Экологиялық тәрбие бұл ата-бабамызда болған. Экологиялық тыйым сөздер. Жалғыз ағашты кеспе, суға түкірме, бұлақ көрсең көзін аш, жануарларды өлтірме. Міне осы біз ата-бабамыздан келе жатқан экологиялық тыйым сөздер. Сондықтан әр бала табиғатты қорғау керек. Адам табиғатқа қиянат жасамау керек. Соны естен шығармайық. Бүгінгі сабағымыз осымен бітті. Біз бүгін табиғатқа адамның әсерін 5 түрлі әсері болатынын талдадық. Адамның іс-әрекетінің нәтижесінде қышқылдық жаңбыр, озон қабатының жоғаруы, жылыжай эффектісі, биоалуан түрліктің азаюы адамның әсерінен болатынын айтып өттік. Сұрақтарың болса,
келесі хабарламада жауап берем. Біздің арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше, хош сау болыңдар.